Өткен жұмада жол қозғалысы ережелеріне емтихан тапсырмақ болып шешкен қазақстандықтардың жолы болмады. 10-шы қазанда азаматтарға арналған үкімет дерекқорында ақау орын алды. Осыған байланысты адамдар әлі күнге дейін практикалық жүргізу емтиханын тапсыра алмай, не жүргізуші куәлігін ала алмай отыр. Мәселенің мән-жайын тілші тарқатады. Карина Ражапова екі күннің бірінде Қарағанды автоционына барып тұрады. Бір дерекқор жинағында оның теория бойынша емтихан тапсырғаны көрсетілсе, екіншісінде Карина мүлдем тапсырмаған деген ақпар көрсетіп тұр. Нәтижесінде жүйе оған көлік жүргізуге жазылуға мүмкіндік бермей отыр. 14-14 байланыс орталығына да азаматтарға арналған үкіметке де жүгінген. Мәселе қашан шешілетіндігін ешкім нақты айта алмайды. Азаматтардың көптен күткен жүргізуші куәлігін қашан алатындары да белгісіз. Есть семья, есть работа. Отбасы бар, жұмыс бар, проблемалар бар. Анда мұнда жүрудің өзі қанша қаржыны талап етеді. Біз пришахтинске тұрамыз, жұмысқа да дұрыс шықпай жүрміз. Бұл отбасымызға, балаларымызға қаржы жағынан зиян келтіріп отыр. Жүйкеміз жұқарып кетті. Осы уақыт ішінде неше рет жыладым. Бұл қашан шешіледі? Мен үмітімді үзуге дайынмын. Бізге арнайы халыққа қызмет көрсету орталығында бұл туралы білу мүмкін екенін айтады, бірақ олар ескертпеді. Бірақ біз келдік, талондарды алдық. Ешкім ештеңе айтқан жоқ. Қазірдің өзінде жүргізуші куәлігімізді алушы едік. Бізбен қатар оқығандар алып алды. Біз бәріміз өзіміз тапсыруға тырысып жатырмыз ғой. Біз үшін тапсырып қолма-қол куәлікті бере сал деп жатқан жоқпыз. 13 күні теориялық емтихан тапсырған ондаған қарағандылықтар сондай-ақ басқа өңірлердің тұрғындары не істерлерін білмейді ал. Дәл сол кезде теорияны үшінші тарап қызмет көрсетушісі ойлан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қабылдаған соңғы күн болды. 14-ші қазаннан бастап емтихандарды арнайы халыққа қызмет көрсету орталығы қызметкерлері өздері қабылдайды. Енді ешқандай проблемалар болған жоқ. Азаматтарға арналған үкіметтер бас кеңсесінде былай деп жауап берді. 2023 жылғы 13 қазанда кейбір өтінімдер бойынша жолда жүру ережесі 2.0 теориялық емтиханның автоматтандырылған жүйесінің жұмыс істеуінде ақау анықталды. Осыған байланысты қате қойылған бағалар жойылады. Арнайы халыққа қызмет көрсету орталығы қызметкерлері жағымсыз жағдайға тап болған жүргізуші куәлігіне үміткерлерге не жауап беру керек екендігін білмейді. Если каждый из тех участников Егер теориялық емтихан тапсыруға қатысушылардың әрқайсысына күші жоюмен келіспесе, олар Мұханов 5-ке келіп, осы мамандандырылған бөлім филиалының басшылығына жүгіне алады және жүйе бойынша әрқайсысына жеке-жеке пысықтайтын боламыз. Теориялық емтихан тапсырудың әр қадамын қараңыз, барлық түсініспеушіліктер жойылады деп үміттенемін. Орталық кеңсе коммерциялық емес акционерлік қоғамы 31-ші қазанға дейін ақаулықтарды жоюға уәде береді. Ал жүргізуші үміткерлерге теориялық емтиханды қайта тапсыруды ұсынады. Әрине бәрі бірдей келсе бермейді. Дидар Қалқатайқызы, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна.